Ал Талғат Бигелдинов атындағы Әуе қорғаныс күштері әскери институты жаңа курсанттарды қабылдады. Биыл оқу орнына 200-ден астам адам түсті. Курсанттар қатарында қыз балалар да бар. Аймақ басшысы болашақ ұшқыштардың ант қабылдау рәсіміне қатысып, оқуларына сәттілік тіледі. Кеңес одағының батыры атағын 2 мәрте алған Талғат Бигелдинов атындағы институт авиация саласындағы барлық жаңашылдықтарды меңгеруге мүмкіндік беретін бірегей оқу орны. Бүгінге дейін институт 2700-ден аса офицерді даярлады. 2021 жылдан бері ұшқышсыз басқарылатын әуе құрылғыларын қолдануды үйретеді. 13 біліктілік бойынша білім береді. Мен мына жерде тұрған ата-аналарыңызға ерекше рахмет айтқым келеді. Осындай керемет қазақтың ұлдарын, қыздарын өсіріп тәрбиеледіңіздер. Сіздердің үлкен сенімдеріңізді ұлдарыңыз мен қыздар ақтайтына ешқандай күмәніміз жоқ. Тәуелсіз Қазақстанның бүгінінде, болашағында қорғауын қамтамасыз ететіне де ешқандай күмәніміз жоқ. Институттың өзі 2009 жылдан бастап ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына қатысушы Қырғызстан мен Тәжікстан елдеріне де көмек жасады. 120-дан астам осында курсанттар осы жерде де білім алып шықты. Бұл Орта Азиядағы осындай ерекше жалғыз ғана институттың бүгінгі ерекше орнын көрсетеді, маңыздылығын көрсетеді. Сонымен қатар тәуелсіз Қазақстанның қарулы күштерінің деңгейінде көрсетеді деп айтсам артық емес қой деп ойлаймын. Институттың деңгейі жоғары, сондықтан мұнда оқуға түсу де оңай емес. Талапкерлер әскери полигонда сыналды. Жамбыл облысы Тараз қаласынан келіп отырмын. Бұл институтта мен кішкентай кезімнен түсуді армандағам. Менің қазіргі мамандығым офицер боевое управление. Яғни самолеттарды управлять етем. Түсу қиын болған жоқ па саған? Өте қиын болды. 40 күн бойы полигонда отбордан өттік. Ерекшелігі биылдан бастап оқу орнына қыздар қабылданды. 22 бұрымдының арасынан бірнешеуі шетелдерге жіберіледі. Институт әлемнің озық оқу орындарымен тығыз байланыста. 17 қыз осы Ақтөбе қаласында оқиды. Қалғандарын шетелдерге жібереміз келісім шарт бойынша. Институтымыз жылда осындай іс-шараларды өткізу барысында Әуе қорғаныс күштері институты атына аты берілген 2 мәрте кеңес одағының батыры Талғат Бигелдиновтың атына кір келтірмеуге осы бағытта әскери патриоттық тәрбиелер жұмыстар жүргізеді. Сонымен қатар институтымызда тек қана ұшқыштар емес, инженерлерді де дайындаймыз. Инженерлерді, дәрігерлерді және ұшқыштарды дайындайтын осы Орта Азиядағы жалғыз ғана әскери институт болып табылады. Курсанттар еліміздің әр өңірінен жиылған. Ант қабылдау рәсімін көру үшін алыстан келген ата-аналар көп. Біз Шымкент қаласынан келдік. Бұл институт таңдауға себеп ол ұшқыш мамандығын өзі кішкентайынан жақсы көрді. Сол арман жетелеп келді ғой енді баламызды. Өте қуаныштымыз. Отанын қорғайтын, отанын сүйетін тамаша жастарды осындай оқу орындар тәрбиелеп жеткізе берсін. Біздің тілегіміз сол. Баламыз осы мамандықты өз жан жүрегімен қалап келді. Я из города Астаны. Астана қаласында тұрамын. Балам осында оқуға түсті. Бұл институттың курсанты атану оның арманы еді. Оқуын жақсы оқып, нағыз білікті ұшқыш болады деп үміттенем. Ант қабылдау рәсімінен соң ата-аналар мен меймандар үшін концерттік бағдарлама көрсетілді. Нұрбол Жауынбаев, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.